Мағынасы бар ән. Иә. Саған яғни мағыналы әндер ұнайды. Мысалға, сен 91 деген топты тыңдайсың ба? Жоқ. Неге тыңдамайсың? Барлық жастар тыңдайды, жақсы көреді. Неге? Өйткені олардың мәні жоқ, және еркек болып қыз сияқты. Қалай сонда? Мысалы, құлағына сырға тағады. Сөйтеді да, бір жерде Майысады. Қыз сияқты майысып, бүйтіп, бүйтіп жүреді. Жыным келеді. Жыным келеді дейді. Ал ер адам қандай болу керек? Шыдамды, серьезно. Серьезно, яғни салмақты, сабырлы. Сосын ер адамның бойында қандай мінезді ерекше бағалайсың? Мен ба? Мен сыпайы, сондай еркектерді бағалаймын. Мысалы, біздің сыныпта не бар, ағай бар. Ол достойный еркек. Ол қандай сонда?